Қазақстандық әйелдер арасында гинекологиялық қатерлі ісік түрлері жиілеп кетті. Мәселен, 2021 жылы жатыр мойны қатерлі ісігіне 1800-ден астам әйел шалдықса, аналық жыныс без обыры 1200-ден астам азаматшадан анықталған. Ал әлемде әр екінші минутта жатыр мойны қатерлі ісігінен бір әйел қаза табады. Әуелі әріптесім әзірлеген материалды көріп алайық, сосын әңгімемізді жалғастырамыз. Әлемде онкологиялық аурулардың ішінде жиі кездесетін жатыр мойынның қатерлісігіне 100 мың әйелге шаққанда 20-сы науқастанады. Ал жыл сайын бұл дертпен шамамен 600 мың нәзік жанды күреседі. Статистика бойынша оның 270 мыңы көз жұмады. Әдетте аурудың дамуына адам папилломасының вирусы себеп. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының иммунизация бойынша сарапшысы Александр Кравиота адамның папиллома вирусын алдын алу үшін ең басты процедура вакцинация дейді. Жатыр мойынның қатерлі ісігінен әлемде әр екінші минутта бір әйел қаза табады. Аурудың алдын алу үшін мамандар вакцинаның қанша дозасын қабылдау керек екенін анықтады. Көп жылдар бойы жүргізілген зерттеулердің нәтижесінде екпе егу шарасына нақты нұсқаулықтар дайындалды. 9-20 жас аралығындағы қыз балалар тұратын еліне байланысты бір немесе екі доза екпе қабылдау керек. 21 жастан асқандар жарты жыл сайын бір доза вакцина егу керек. Ал созылмалы ауруы бар немесе иммундық жүйесі әлсіз әйелдер препараттың екі дозасынан артық салдыруы мүмкін. Иммунизация шарасы ұл балалар мен ерлерге де арналған. Я ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Мамандардың айтуынша вакцинаны инфекция пайда болғанға дейін салдырған тиімді. Бірнеше елдер екпе егу шарасын қаржыландыру үшін арнайы бағдарламалар арқылы жүзеге асырады. Десе де өзектілігі жыл өткен сайын артып бара жатқан бұл мәселенің шешу жолы Африка елдерінде әлі күнге дейін бірізге қойылмаған. Lancet Oncology медициналық журналының ұсынған мәліметі бойынша 2030 жылы Африканың 54 елінде қатерлі ісік ауруынан келген өлім көрсеткіші екі есеге артып, жылына 1 миллион 400 мыңға дейін жететін көрінеді. Алайда соңғы жылдары Руандада жатыр мойынның қатерлі ісігіне шалдыққандардың саны біршама қысқарды. Бұған ауруға қарсы ұйымдастырылған вакцинация шарасы септігін тигізді. Қатерлі ісік ауруының өршуі әлем елдерінде басты проблема, әсіресе Африка елдерінде өзекті. Жатыр мойының обыры мен сүт безінің қатерлі ісігі жиі тіркеледі. Статистика бойынша науқастардың 80% дертінен айыға алмайды. Өйткені ақш пен Еуропа елдеріндегідей медициналық ем қабылдау үшін тиісті мүмкіндіктер жоқ. Ауруханаға түскен адамның дұрыс ем қабылдауына қалтасы көтермейді. Бұл дертке қарсы емдеу мен алдын алу шарасы әр адамға қолжетімді болу керек. Жалпы папиллома вирусының 100-ден астам түрі бар екені анықталған. Алайда оның 14-ті адам үшін қауіпті және жатыр мойны қатерлі ісігін әкелуі мүмкін. Ал АПВ вакцинациясының әсерлілігі мен қауіпсіздігі әлемнің түрлі емханаларында зерттеліп дәлелденгендіктен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы оны ұсынып балаларға екпе жүргізудің ұлттық бағдарламасына енгізген. Бүгінде АПВ-ға қарсы вакцина әлемнің 130 елінде қолданыста. Оның 86-сында вакцина ерлерге де егіледі. Мысалы, Жапонияда 2010 жылдан бастап жас әйелдер жатыр мойыны обырына қарсы вакцинаны ақысыз ала алады. Литвада биылдан бастап адамның папиллома вирусына қарсы вакцина қыздарға ғана емес, ұлдарға да енгізіледі. Ал көрші Ресейде биыл әйелдерді адамның папиллома вирусынан қорғайтын емдеу вакцинасы өндірілді. Қазақстанда болса екпе егу шарасы жүргізілмейді. Алайда еліміз 9 бен 12 жас аралығындағы қыз балаларға миллиондаған доза вакцина алу үшін кезекте тұр. Қазақстандық онколог мамандар бұны үлкен жетістік дейді. Арайлым Жақсылыққызы, хабар 24.